Сәлем, менің керемет жаңалығым бар. Енді қазақстандық суретшілердің туындыларына бір табан жақынырақ болдық. Барлығы Samsung компаниясы мен Қастеев атындағы музейдің ынтымақтастығы арқасында мүмкін болды. The Frame теледидары өшірілу қалпында нағыз картина іспеттес. Оны басқалардан даралайтын ерекшелік әртүрлі музейлер мен галереялардан алынған бейнелеу өнері туындыларының бай коллекциясы жиналған Art Store цифрлық өнер дүкені. Онда Венадағы Альбертини музейінен бастап Париждік Луврдан алынған туындыларға дейін бар. Арнайы іріктеліп алынған картиналардың топтамасы 20 жарқын туындыдан тұрады және олардың кез келгенін The Frame теледидарында картина режимінде орнатуға болады. Қастеев музейінің коллекциясы барлық қазақстандық пайдаланушыларға тегін және жарты жыл бойы қолжетімді. Осылайша, қазақстандық бейнелеу өнеріне баршамыз бір табан жақындай түстік. Сөзбе сөз айтсақ, енді өнер теледидар мен пульт арасындағы арақашықтықта.